Бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Кариб каналы. Бүгін мен сіздерге неге Free Fire ойынын ойнамау керектігін және Free Fire туралы ойыны туралы көп ақпараттар айтам. Және ол неге ол мұсылмандарға ойнауға болмайтын, неге және неліктен оны мұсылман халықтарына жабылу мүмкін екенін және плагиаттары туралы айтатын болам. Ролик басталмастан бұрын каналға подписка жасап, тіркеліп, колокольчик басып кетіңіздер. Және де өз ойларыңызды комментарийға жазыңыздар. Бұл туралы не ойлайсыздар? Және де лайк басуды, және де бұл ойынды достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Free Fire ойнайтын. Мен өзім негізінде Free Fire ойнамаймын, көбінесе GTA ойындарын ұнатамын. Ал кеттік достар. Бәріне сәлем достар, қайттан сәлем айтайын деп тұрмын сіздерге. Егер мен кешті жөтеліп, тағы басқа заттар жасайтын болсам, кешіріңіздер, менің тамағым ауырып жүр. Бүгін мен сіздерге мына скин туралы және Free Fire ойыны неліктен жабылуы мүмкін екенін айтатын боламын. Давайте, достар, бастайық. Мен және көрсеткен скин негізінде кешіріңіздер, жын шайтанға ұқсайтын скин болады. Бұндай скиндар Free Fire'да өте көп негізінде достар. Сондықтан бізге Free Fire ойыны тек қана бізге емес, басқа көп елдерге де жабылуы мүмкін достар. Free Fire ойыны немесе Garena компаниясы бұл скиндардың көбісін жауып, бізге қайтан ойынды сыйлауға болады достар. Бірақ ол үшін миллиардтаған ақшадан айырылады. Және бұндай скиндар өте көп. Индийский пакта да достар осындай скиндар бар. Және өте көп скиндар осыған ұқсайды достар. Осындай жын шайтаны бар скин болып саналады. Сондықтан тек қана бізге емес, көптеген мұсылман халық елдеріне Free Fire ойыны жабылуы мүмкін. Негізінен мен өзім Free Fire ойынын ойнамаймын және ұнатпаймын достар. Себебі ол жай ғана Fortnite, PUBG деген ойындардың плагиаты болып саналады. Мен өзім негізінде Fortnite ойнаушы едім. Мына скинді көрдіңіздер, стопудова достар, және осыған көп ұқсайтын скиндардың барлығы жын шайтан, дәджәл болып саналады. Егер дәджәл не екен білмесеңіздер, видео YouTube'да негізінде бар. Өзіңдеріңіз YouTube'қа теріп дәджәл не екенін қараңыздар достар. Және мен тағы да басқандай көп примерлар әкелетін болам достар. Неге неліктен ол ойын жабылуы мүмкін екен? Тек қана ненің кесірінен емес, жын шайтан кесірінен емес, плагиаттың кесірінен. Себебі мен оның бәрін қазір түсіндіремін достар. Достар, Fortnite'дан көп және PUBG-дан өте көп неме ұрлаған эмоциялар, скиндар және тағы басқа заттарды. Сондықтан либо Free Fire көп елдерге жабылатын, мұсылман елдеріне де басқа елдерге де жабылуы мүмкін, немесе соттан көп ақша беріп шығып кетуі мүмкін. Осылай достар. Видео қарағандарыңыз үшін үлкен рахмет. Каналға лайк басып, комментария жазып, ойларыңызды және подписка жасаңыздар. Сіздермен бірге болған Кариб каналы.